Бірлешкен Милләтләр Тәшкилатының Хавфсызлык шурасы исләтләргә угратмак керек. Буны Тәлекөсезлек шурасында кечерелгән ачык мунакашаларда Украина тәмсилчесе Сергей Кислица белдерде. Оның сүзләренә күрә, Бөекбритания, Кытай, Русия, Кушма Штатлар ва Русиянең вето акы бу мәмләкәтләрнең мәнфаатларына терс килгән мәсьәләләрне хәл итмәгә ак бермәй. Улар бу мәсьәләләрне муасара итә белә. Исләт тек вето акында сый даими азанын дегелді, бутун халқара топлулықның менфаатыны құрымаға ярдым етер. Украина тәмсилчесе дейки аза дәвлетлер БМТ низамнамесыны ве халқара хукук кайдаларыны үрмет ете башласа, БМТ Тәлекөсезлек шурасының ише семерәле олор. Біріншіден, шураның даими азаларына айет вето аққының манасы шунда ки, 5 мемлекетнің менфааты бір араға келмесе де, ең азындан кесішмесе, о вақыт асыл қарарының чықарылмасы мүмкін. Дегер алларда шураның фаалиеті тоқтап қала. Бұндан да ғайры вето қарарыны қабул етмемек механизмның олмамасы, вето аққына сайып азаларының давалы мәселе бойынша қарар тапмақ үшін әрекет етмелеріне стимулны йоқ ете.